Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, арнамызға қош келдіңіздер. Адалдық өте құнды қасиет. Қымбат затты тауып алып, оны жымқырып, өзіңе алып қалмастан, иесін іздеп қайтарып беру адалдықтың үлкен бір көрінісі емес пе? Бұлай істеу тек адалдықты ту еткен жандардың қолынан ғана келеді. Бүгінгі Белли Рейхас есімді кейіпкеріміздің басынан өткен оқиға талай жанға үлгі болмақ. Белли, Миссури штатының Канзас-Сити қаласындағы көшесінің бірінде үйсіз жүрген түгі жоқ қайыршы болатын. Ол күнделікті әдеті бойынша 8 ақпан күні сауда дүкеніне қарама-қарсы жерде қолына пластмас стаканын ұстап, қайыр сұрап отырған еді. Бірнеше адамның жасаған азын-аулақ тиыннан кейін Белли стакандағы тиындардың арасынан толық бриллиант тастан жасалған өте қымбат жүзік тауып алады. Белли жүзікті әлдекімнің байқамай түсіріп алған нөле түсіне қойған, әрі жүзіктің құны кем дегенде 100 мың ақш доллары болатынды ұққан еді. Бірақ қанша қымбат зат болса да, оны тиындардан бөліп алып, иесіне қайтармаққа сол жақ қалтасына салып қояды. Діндар атасының тәрбиесімен өскен Белли, бөтен кісінің затын алуға болмайтынын өте жақсы білетін еді. Беллидің болжағандай 1-2 сағат өтісімен ақ сары шашты Сара есімді әйел жүгіріп келіп, «Кешіріңіз, мен қымбат сақинамды жоғалтып алдым. Мүмкін сізге тиін берген кезінде түсіп кетпеді ме екен?» деп сұрайды. Егер Беллидің орнында арамды ойлаған басқа біреу болса, «Жоқ, көргенім жоқ, мен қайдан білейін?» деп жалтарып шыға келер еді. Бірақ Белли олай етпеді. Іле сақинаны қалтасынан шығарып, «Иә, сіз түсіріп алыпсыз. Мен бағанадан бері сіз келеді ғой деп өшеде күтіп отырмын» деп жүзікті иесіне қайтарып береді. Үйсіз қайыршының адалдығына риза болған әйел онымен фотоға түсіп, үйіне кетіп қалады. Кейін болған оқиғаны күйеуіне айтып береді. Ал күйеуі үйсіз Беллидің ісіне таң қалғаны соншалықты, ол жайында ғаламторға арнайы пост жазады. Кейін Беллидің атынан қайырымдылық шот ашқан. Беллидің адалдығына тәнті болған көптеген қайырымды жандар барлығы жабылып жүріп, Беллиге 183 мың ақш долларын жинап берген. Бұл оқиға телеарналарға шығып, Беллидің 27 жыл бойы жоғалып кеткен туыстары табылып, олар Беллиді өз қамқорлығына алған. Қазір Беллидің өз үйі, өз көлігі бар. Адалдығының арқасында жұрт қатарлы өмір сүріп жүр. Адам қандай қиын жағдайға тап болмасын, адалдығын жоғалтпауы тиіс. Мейлі сіз үйсіз, дүниесіз қалсаңыз да, иманыңыз бен адамгершілігіңізді жоғалтпаңыз. Біздің қоғамда үйі мен қымбат дүниесі бар болса да, иманы мен адалдығы жоқ адамдар қаншама. Ал кейбір адамның тіптен ар-ұяттары да жоқ. Алла ол кісілерді кешірсін. Құрметті көрермен, адалдық пен адамгершілік жайлы өз пікірлеріңізді жаза отырсаңыздар. Барлығымыз жақсылықтың жаршысы болайық. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, сау саламатта болыңыздар.